Елде мал шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлердің тек 15% ғана жем-шөпке берілетін субсидия алады. Қалған ауыл шаруашылығы министрлігі бекіткен өлшем шарттарға сәйкес келмейді. Шаруалардың айтуынша субсидия алу талаптары байларға ғана арналғанда, яғни қолдау мал басы 50-ден асатын кәсіпкерге ғана беріледі. Ал 10 шақты әрі қараға қарап отырған отбасы түксіз қалады. Оларды қалай қолдау керек? Алдағы бейнематериалда. Қыстың қамын жазды ойламаса, қар түсе қорадағы малға қылтанақ таппай қаламыз. Ал малымыз аштан қатса, ауылдың жайы не болмақ? Қазақстан фермерлері қауымдастығы осыған алаңдап отыр. Жазда қорасын шөпке толтыра алмаған шаруалар қазірдің өзінде қой мен сиырын азайту үшін арзанға сатуға мәжбүр. Шаруалар мына интернеттен қарап отыр. Жылқыдан құлындарын айырып алып сатып отыр. 65-75-тен. Бұзауларын сиырдан айырып алып, үш ай төрт айлық тарды. Қораға бағып жемшеп көйретіп, оны да 20-60 мыңнан сатып атыр. Қолынан келген істеп атыр, бірақ енді мемлекеттен кейінде көмек болмаса, өте қиын болатын түрі бар. Мал басы әлден кемісе қыста ет тапшылығы туындап, оның қымбаттауына әкеледі. Сондай ақ төрт түлік алып сатарлардың қолына тисе, тірдей шетел асуы да ғажап емес. Ендігі мәселе тез арада жем-шөп қорын жасақтау керек. Былтыр жылмен салыстырғанда шөп жоқтың қасы деп айтып отыр облыстардың көбінде. Сондықтан қазір не істеу керек үкіметке? Ана жергілікті атқарушы органдарға қор құру қажет деп есептейміз. Жергілікті атқарушы органдарда әлгі еспакалары бар ғой, олар өздері қор құрып, оған әлгі жем-шөптің қорын құратын болса, сонымен әлгі ауылдағы ағайынның малдарын қыстан аман алып шығын әлгі амалын ойластыру керек. Қор құрып, жем-шөпті қоймада сақтау мәселені түбегейлі шешпейтіні де белгілі. Тығырықтан шығудың жалғы жолы білім ғылымға жүгіну. Дамыған елдер тастаққа талай ғып, көл көсір пайда тауып отыр. Бізде де ылғалдылығы аз аймақта жем-шөп дайындауды қолға алғысы келетіндер бар. Бірақ оларды қолдап, жүзеге асыратын жүйе жоқ. Мысалы, елордалық Жазылбек Саттаров үйден ұзамай-ақ мал азығын дайындауға болатынына сенімді. Екі күн болды жуып, жайып егіп қойғанымызға, бұдан уже тамыр шығып, өнім жатыр. Мынау 3-4 күндік болып қойған жағдай, бұда биіктігі 3 сантиметр. Мына жерде 5-6 күндік егілген зат, бұлардың биіктігі 10-12 сантиметрден барады. Мынау бір жұма болды бұның егілгеніне, бұл уже дайын. Мынау да дайын, мынау да дайын. Бұл жаңағы батыстағы, аралдағы жақтарда құрғақшылық болып отқан жерлерде бидай өнімдерін апарса осылай егуге болады. Бір келе бидайдан 5-6 килограмм шөп шығады. Нұрсұлтан қаласында мен мынаны 200 теңгеде алдым бидайды килограммын. Енді соны 5 килограмм бөлсеңіз 40 теңгеден түсіп тұр. Енді суын қоссаңыз 50 теңге болады енді өз бағасы. Көмек керек қой оларға. Сол өсірем дегендер, олардың өздерінің тәжірибелері жетпейді оған. Біріншіден әгі жаңа айтып өттім ғой әлгі, министрлік экология бар, ауыл шаруашылығы министрлігі бар, білікті мамандар бар, ғалымдар. Соларды жұмылдыру керек бәрін. Сосын қарау керек, енді бұл аридный зона болғасын, ол жерде ешқандай әлгі ағып атқан су жоқ, ештеңе жоқ. Жер асты суларын іздестіру керек. Сол арқылы ғана бұны әлгі суландыру жұмысын қолға алады. Сонда ғана ол жерден әлгі шөптің қай түрі сол жерге бейімделген болады. Соны өсіру керек, соны қолға алу керек. Ауыл шаруашылық министрлігінің мәліметіне қарағанда, елде мал азығын дайындайтындарға қолдау бар. Соның бірі тұқымның, минералды тыңайтқыштардың 50% субсидияланады. Егер осы мал азығы өндірілетін суармал жерлер болатын болса, ол жерлерде тасымалданатын судың жаңағы тасымалдау құнының 85%-на дейін, яғни дифференциалды түрде субсидия осы уақыттарға дейін қарастырылған, ол жылма-жыл атқарылып отыр. Оған қоса мынау осы ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің тарапынан өте сұранысқа ие инвестициялық субсидиялау деген бар. Осы инвестициялық субсидиялаудың шеңберінде мал азығын дайындау мәселелерінің бірінші кезекте техника, онан кейін тіркеме техникалары және де жаңағы мал азығын дайындайтын түрлі жабдықтардың біз жылма жыл 25%-на дейін субсидиялауды атқарып отырмыз.
Десе де шаруалар субсидия алу талаптары бекітілгенде жеңілдіктің жалпыға орта қол жетінді болуын қадағалауға жет екенін айтады. Сондай-ақ жем шөпке берілетін субсидия жергілікті бюджетіміз үкіметтен бөлінгені жөн деп санайды. Өйткені өңір қазынасы шаруалардың қажетін қанағаттандыруға жете бермейді. Талғатбек Абдықожа, Мерей Мұратханқызы, Ержан Рахманбердиев, Марат Диханбаев, хабар 24.